Жаңа қалалық Райса Мұқышева шаруа қожалығының жетекшісі ата кәсіпті жандандырып төрттілікті түлетіп отыр. Бүгінде оған балалары қолғабыс етеді. Жомартжан биыл көппалалы отбасына баспана сыйлаған. Одан бөлек мұқтаж жандарға қол ұшын созып қайырымдылық шараларына белсене қатысады. Мынау ауылда ұйымдастырылып жатқан жаңағы жарыстарға нелерге өзіміздің қамқорлығымызды көмегімізді беріп отырамыз. Осы жағдайдың бүгіл адамдарды осындай қамқорлықта жаңағы халыққа қамқорлық жасап көмек етіп отыруға баршаларыңызды шақырам. Жомарт жан байқауы қайырымдылық деген ізгі қасиетке ие көпшілік танымайтын, бірақ көпке үлгі боларлық жандарды анықтау үшін қолға алынған. Қайырымдылығымыз көбіне сыртта қалып қойып жатады, көрінбей жатады. Ол жаңағы Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне үй жоқ, баспаналы жоқ адамдарға көмектесіп отырады. Солардың бәрін қазір біздер іріктеп, ауданнан, ауылдан алдырдық. Осы бағытта біздер ол кісілер жарыққа шығаруымыз керек болады деп ойлағанбыз. Сол бағытта осында Жомартжан деген байқауымызды бастап, қазіргі уақытта соларды марапаттаудың үстіндеміз. Шарада журналистер арасындағы шаңырақ шығармашылық байқауы қорытындыланып, мазмұны рухани келісім идеяларын қазақстандық патриотизмді қалыптастыру мен насихаттауға бағытталған, этносаралық қатынастардың түрлі қырлары қамтылған материалдардың авторлары марапатталып, байқауға 20-дан аса өтініш келіп түскен. Бұл конкурсқа түсіп тұрған жұмыстардың саны, шығармашылық жұмыстардың саны көбейіп отырғандығы және де оның аудиториясында кеңейіп отырғандығын көріп отырмыз. Бұл жерде тек қана облыстың орталығындағы бұқаралық ақпарат құралдары емес, сондай-ақ аудандағы басылымдарда ұлтаралық қарым-қатынас тақырыбына, бірлік пен достық тақырыбын дәріптеуге өздерінің лайықты үлестерін қосып келе жатыр. Біздер осы шаңырақ конкурсының жеңімпазы ретінде 7 журналистика саласының өкілдерін танып отырмыз. Сондай-ақ облыстағы медиация институтын дамыту мен насихаттау, өңір медиаторларының жұмысын көтермелеу және ынталандыру мақсатында ұйымдастырылған үздік медиатор байқауының жеңімпаздары мен қатысушылары марапатталды. Ажар Гүләлиева, Рүстем Ишанов, Қалбек Ақырап, Ақжайық ақпарат.